12-ші мамыр экологиялық білім күні. Бұл датаның басты мақсаты экономиканың барлық саласында экологиялық білім маңыздылығын насихаттау. Алғаш рет 1972 жылы Стокгольмде өткен Біріккен Ұлттар Ұйымының конференциясында қоршаған орта проблемалары күн тәртібіне шығарылды. 20 жылдан кейін оқу орындарына экология негіздерін енгізу мәселесі қозғалды. Бүгінде қарапайым халыққа экология жайлы ілім бұқаралық ақпарат құралдары арқылы да таралып жатыр. Армыстар эфирде «Жасыл экономика» хабары. Сейчас пресной воды гораздо меньше, чем соленой, и с каждым разом ее становится все меньше. Ересектер көп ойлана бермейтін тақырыптағы балалар қойылымы. Табиғатымыз неден ластану жатыр? Қоршаған ортаның биоалуандылығы қалай жойылуда? Және мұның бәріне кінәлігім? Жеткіншектер бұл сұрақтардың жауабын да білет. Бұл мектептің оқушылары үшін экология тақырыбы таңсық емес. Гимназия қатарынан 2-ші жыл республика көлемінде өткізіліп жатқан экологиялық білім беру жөніндегі сынағына қатысып келеді. Оқушылар экожобалар жүргізіп, сыныптан тыс сабақтарға қатысып, экология ілімінің негіздер жөнінде мол мағлұмат алуда. Вся эта тема интересно не только нам, но и родителям. Экология тақырыбы мектебіміздің оқушыларына ғана емес, ата-аналарына да қызық. Өткізетін шараларымызға олар да атсалысады. Бұл бәрімізге ортақ мәселе. Мектеп алаң қараңыз, таза. Балалар онда қоқыс тастамауға тырысады. Тазалықты сақтау қажет екенін түсінеді. Себебі біз өзімізді табиғаттан ажырата алмаймыз. Экология қоршаған ортаның құндылықтарын түсініп, оны бағалауды үйретеді. Мектебімізде жыл сайын бұл тақырыпта көрме ұйымдастырылады. Қоқысқа тасталатын қалдықтардан пайдалы зат жасап үйренеміз. Қоршаған орта жанашырлары мектепішілік экоклубта да қосымша білім алып, түрлі тәжірибелер жүргізеді. Бүгінде табиғатты ластау проблемалары бұрынғыдан өзекті бола түсіп, дереу шешім қабылдауды талап етуде. Мәселен, жақында ғана Нью-Йоркте 175 елдің қолы қойылған климат келісімінің басты мақсаты атмосфераға таралатын көмір қышқыл газының мөлшерін азайту. Оқушылардың мектеп ауласына отырғызып жатқан мына жұпар гүлде шағын болсын, ауаны зиянды газдан тазартуға үлесін қосады, дейді экоклубтағылар. В чистом городе будут. Таза қалада тұрған бәріне ұнайды ғой. Айнала таза болса, адамдар да көңілді жүреді. Сондықтан өткізетін түрлі акцияларымызда ластанған жерлерді жинап, көшеттер отырғызуға тырысамыз. Балалар өз еңбегінің жемісін көреді. Клубта көлік газдарының озон қабатына қалай әсер ететіні туралы оқимыз. Антарктида мұздықтарына жетіп жатқан Арал теңізінің тұздары туралы мағлұмат аламыз. Экология проблемасының адам денсаулығына қалай әсер ететінін білеміз. Бүгінде тренинг жүргізудің танымал әдісі коучинг елордалық 31-ші мектеп мұғалімдеріне экология түсінігін пәндеріне енгізуді үйрету бойынша ұтымды құралға айналды. Себебі алдымен ұстаздардың өзі сабақ барысын экология тақырыбымен қалай ұштастыруға болатынын түсінуі керек. Мұндай тренинг көбіне жаңадан келген мұғалімдер мен жас мамандарға жүргізіледі. Сабақтың элементтері дегенде біз ән айтар алдында дауыс жаттығуын жасаймыз. Дауыс жаттығуын жасағанда балалар аспаппен дауыс жануарлардың және табиғаттың дауысын жасайды. Сосын ән үйренгенде дауыс жаттығынан кейін ән үйренеміз. Ән үйренгенде біз құстар және одан басқа табиғат жайлы әндер үйренеміз. Осындай элементтер бар. Балалар табиғаттың әуенімен сурет салу көбінесе жақсы көреді. Балалар әдебиет сабағында сұлу өлкеміздің көркемдігін суреттесе, география бойынша ең таза және ластанған елдер мен табиғат зоналарын қарастырады. Дегенмен қандай пән болса да, балалардың түйгені бір: өсімдіктер мен жан-жануарлар әлеміне жанашыр болу. Менің ойымша, адамдарда табиғаттың бөлшегі болып саналады, сондықтан біз оған зиянын тигізбей, оны сақтап көмектесуіміз керек. Сондықтан біз қоқысты лақтырмай оны жаңа өндірістер шығарсақ, ол бізге де пайда болады және табиғатқа да ешқандай зиян тимейді. Мысалы, қағазды өткізсек, біз жаңа салфеткалар аламыз. Қазіргі заманда экология бізді нашарлап бара жатыр. Өйткені әрбір адам бізде далада қоқыстарды жерге тастап, жәйінде оларды жинамай жүреді. Сондықтан біз қазірден бастап балаларды жастайынан жақсылыққа үйрету керек, жәйінде қоқыс тастамауға және экология сақтап қалуға үйрету керек. Біз биология сабақтарынан жануарлардың өмірі туралы және өсімдіктер туралы өте қызықты ақпараттар беріп отырады. Біз жануарларды және табиғатты қорғау керек, біз міндетіміз екенін бізге түсіндіріп отырады.
Мұнда өткізілетін экодекада барысында ұстаздар өзге мектеп өкілдерімен конференция өткізіп, экологиялық білім берудегі өз тәжірибелерімен бөлісуді дәстүрге айналдырған. Мектептің Сәкен Сейфуллин атындағы Аграрлық университетінің экология кафедрасымен де байланысы бар. Мәселен, бүгін жоғарғы оқу орын мамандары оқушыларға біз таза қала үшін акциясына атсалысу жөніндегі парақша таратты. Ондағы үндеу балаларға ғана емес, ата-аналарына да бағытталған. Экология бойынша мектеп ұстаздарына арналған әдістемелік құрал авторы Гүлмира Сатыбалдиева. Экомәдениетті балаларға сіңіру арқылы олардың ата-анасын тәрбиелеуге көмектесеміз дейді. Балалар дүниетану сабағын өткен кезде қоршаған орта туралы түсінікті, қоршаған ортаға қандай үлестерін қосатындарын біледі. Ара алатын болсақ, дүниетану сабағы, жаратылыстану сабағы және биология сабағы. Биология сабағында біз балаларды осы биалуан түрлілікті сақтауды үйретеміз. Биалуан түрлілік деген кезде біз өсімдіктер дүниесін, жануарлар дүниесін, осы табиғатқа және адам өміріндегі маңызын қарастыра отырып, олардың биалуан түрлілігін сақтау мәселесінде қарастырамыз. Мысалы, мектептен оқушылар қызыл кітап деген ұғымды біледі. Қызыл кітапқа енген өсімдіктер мен жануарларды біледі. Және де солардың алуан түрлілігін, олардың санын көбейту мақсатында көптеген іс-шаралар жүргізуге болады. Экологиялық білім беру бағытындағы іс-шараларды Қазақстанның биоалуандылығын сақтау қауымдастығының мамандары да жүргізуде. Олар Батыс Қазақстан және Ақтөбе облыстарының аудандық мектептерінде Ақбөкен күнін өткізеді. Бұл аймақтар кездейсоқ таңдалмаған, себебі дәл сол жерлерде киіктердің миграциясы жүреді. 2010 жылдан бері бұл аймақ мектептерінде бөкендерді қорғау клубы да жұмыс істейді. Бүгінде киіктер санының өспеуіне браконьерлер үлес қосып жүр. Бірнеше жылдан бері пастереллез де бөкендердің қырылуына себеп. Сондықтан қызыл кітапқа енген жануарды сақтау жөнінде болашақ ұрпаққа айту міндет. Бірінші сыныптан бастап 11-ші класстардың барлығына әртүрлі ойындар, викторин сұрақтар, кездесулер, сынып сағаттары сияқты үлкен шаралар өткізіледі. Яғни осы шараларға тек қана бал емес, олардың ата-аналары да шақырылады. Туған туысқандары, яғни шамамыз келгенше бүкіл мектептің ауыл тұрғындарын тартуға тырысып жатырмыз. Яғни ойындар арқылы, ашық сағаттар арқылы, яғни сол балаларға түсіндіру жұмыстарын өткіземіз. Балаларға өте ыңғайлы әртүрлі буклеттер, информациялық парақшалар, жаңадан түсірілген анимациялық фильмдер болсын, соның бәрін осы клубтарға жіберіп отырамыз. Яғни сол арқылы өсіп келе жатқан біздегі балаларды, яғни осы бөкендерді қорғау бағыты бойынша үйрету, тәрбиелеу. Экологиялық білім берудің жоғары деңгейін Орталық Азия елдерін қамтитын аймақтық орталық ұсынып келеді. Қоршаған ортаны қорғау мәселелерін мұнда көбіне орнықты даму принципі тұрғысынан қарастырады. Білім беру саласының мамандары орталықта біліктілігін арттыру бойынша курстарға қатысады. Бұдан бөлек мұндағылар оқушыларға арналған жасыл пакет оқу құралын жасауға атсалысқан. Егер біз су ресурстарын тиімді пайдалана алсақ, бұл 5 Орта Азия мемлекетіне ортақ мәселе. Таулы аймақтардағы ортамыздан өтетін және сол жердегі бүкіл табиғатта өсіп атқан алуан түрлілікті сақтау. Үшінші мәселе таза ауа дейміз. Осы мәселелер бойынша жаңағы білімді жүйелі түрде жүргізу. Ол мектептерге арналған программалары, содан кейін институттарға арналған программалары әрбір 5 жылдыққа және 2004-2014 деген программалары болды. Бүгінде бұл орталықтан көшбасшылық бағдарламасы бойынша 120 түлек шыққан. Білім саласының мамандарынан бөлек бизнес өкілдері мен шенеуніктерде экология тақырыбына қатысты семинар-тренингтен өтеді. Тәлімгерлер ретінде көбіне халықаралық ұйымдардың сарапшылары шақырылады. Қызмет жасайтын адамдардың білімін де тәрбиелеу, себебі оларды экологиялық ойлау, экологиялық таза көзқарас болмай, олардың қабылдап атқан шешімдері бұл табиғатты қорғауда дұрыс жұмыс жасамайды. Сол үшін сол мақсатта бұл экологиялық орталықтың өзінің үлкен бағдарламасы бар. Қазірде кез келген адам жасына қарамастан өміріміздің табиғаттан еш ажырай алмайтынын түсіну керек. Біздің тұрағымыз да, азығымыз да, тұрмысымыз да осы қоршаған ортаға байланысты. Бастысы табиғат тепе-теңдігін бұзбау. Бұл үшін экологиялық жауапкершілікті сезінетін ұрпақ тәрбиелеуіміз керек. Тек ішсем, жесем екен деген емес, табиғат қорын сақтап, көбейтсем екен деген ұрпақ.
Жасыл технологияларды пайдалану, энерготиімді әдістерге көшу, қалдықсыз цикл құру. Мұның барлығы түптеп келгенде табиғат экономикасын түсетін факторлар. Иә, қоршаған ортаның да өз есебі бар. Айналамыздағы тіршіліктің бізге беретінен көрі, біздің оған қарызымыз көп секілді. Табиғатқа кесірін тигізбейтін кәсіп түрімен айналысыңыз. Бүгінге осы. Жарқын болашақтың бастауы болатын Жасыл экономика бағдарламасымен бірге болыңыздар.